Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Bu ne diye oturaslar? Dokat oturaslar. Sol inşallah kazır meselen takbir aytamız. Birinci takbir menen besin namazını okuyumuz. Екінші тәкбірі мен әсір намазды оқимыз. Бұдан кейін ешқандай намаз оқылмайды. Нәпіл намаздар да оқылмайды. Сол осы жерде тек қана дұға қып отырасыздар. Шаршасаңыз кішкене демалып, дәрет алып келуіңіз мүмкін. Бірақ тек қана дұға қып отыру керек. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям бұл намазға ең намазды көп оқитын, ең намазды жақсы көретін адам Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Бірақ Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям осы жерге асхабтарымен келген кезінде осы жерде екі рәкат бесіннің парызын оқыды, екі рәкат асырдың парызын оқып басқа намаз оқыған жоқ. Сол себептен осы жерде бұған дейін оқыған намаздарыңыз болады, бірақ бұдан кейін намаз оқымайсыздар. Бұдан кейін тек отырып не істейді екенбіз? Дұға құлшылық жасайды екенбіз. Яғни дұғаның өзі құлшылық. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям дұға бұл ғибадат деген. Дұға бұл құлшылық деген. Дұға бұл ғибадат деген. Сол себептен осы дұға бұл басқа хадис шарифте деген мұқыл ғибадат деген де хадистер келеді. Яғни ғибадаттың миясы негізі деген хадистер келеді. Сол себептен иншалла осы қажылығымыздағы ең бір рүкіндердің бірінде тұрмыз біз. Қажылықта үш рүкін болады болса, үш парыз болады болса, соның ең негізгі парызында тұрмыз. Бұл Арафат. Осы Арафатта тұру. Қазір осы жалдегі намазымызды оқып болғанымыздан кейін көп дұға жасайық. Дұғалар қабыл болатын жерде тұрмыз. Мынау Бибі Мәриям анамызды шешесі босанғаннан кейін неге ибадатханаға әкеп береді? Сонда ибадатханаға алып кеп берсе, ибадатханада жаздың күні, қыстың күні жаздың жемісін көреді Закария алейхиссалам. Закария алейхиссалам Бибі Мәриямға қараушысы болады. Әрі жездесі, әрі қараушысы болады. Сонда жаңағы жемістерді көріп, жаздың күні, қыстың күні жаздың жемістерін көрген кезінде ол кісі «Я Мәриям, әннәләке хәдә, я Мәриям, мынау жемістер саған қайдан келді?» дейді. Сонда бұл «Хия мин индилля» бұл Алланың алдынан келді дейді. Сонда Закария алейхиссалам ана дұғаның қабыл болып тұрған жерін көріп, Алланың рахметі түсіп тұрған жерді көріп, сол жерде тұрып екі рәкат оқып Алла тағаланың өзіне перзент тілейді. Алла субханалла ол кісіге перзент береді. Сол себептен осы жерде қандай тілектеріңізді Алла субханалла тағаланың бүкіл дүниеге рахмет түседі, бірақ бүгін мына жерге ерекше рахмет түсіп тұрған жер. Мынау Арафат Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва салламның бүкіл дұғалары қабыл болған жер. Бүкіл адамзаттың қияметке шейін дұғалары қабыл болатын жер. Міне сондай ұлы жерде тұрмыз иншалла. Осы қазір намазымызды қосып оқимыз. Бірінші тәкбірменен бесін намазын, екінші тәкбірменен әсір намазын, содан кейін күн батқанға шейін тек дұғада болайық ағайындар. Басқа нәпіл намаздар оқуға болмайды. Ешқандай намаз оқуға болмайды мына жерде. Тек дұға жасау керек болады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.